Сәлем, достар! Қалдарың қалай? Біз алдыңғы бағдарламада журналистика саласында жұмыс істейтін режиссер, жүргізуші, видеоинженер, жарықушы, тағы да басқа мамандықтар туралы айтқан болатынбыз. Естеріңде ме? Мұның бәрін ұшан неге есімізге салып отыр дейсіңдер ме? Өткені, бүгін мен сіздерге телепродюсер мамандығымен таныстырамын. Экран алдына жақын жайғасыңдар, хабарымыз қызық болады. Ақпаян Сапарбаева, продюсер, тележүргізуші, журналистика саласының үздігі. Балаларға берер кеңесі білікті бірді жығар, білімді мыңды жығар. Оқуда не жалықпаңдар. Сәлем. Мен Балапан телеарнасындағы мүмкінді хабарының жүргізушісі Рысжанмын. Қош келдің, Рысжан. Ақпаян апай, мен бүгін балаларға сіздің жұмысыңызды таныстырсам деп едім. Телепродюсер мамандығы туралы айтып берсеңіз. Ой, жаныс, рахмет. Келгеніңе рахмет Қазақстан телеарнасына. Мен ойлайым, Балапан телеарнасын көретін балалар көбіне қызықты, сондай түрлі түсті, жаңағы мультфильмдарды көргенді, киноларды көргенді жақсы көреді, қызықты. Ал бүгін сен сондай ауыр, жауапкершілігі мол, осындай мамандық туралы көбірек ақпарат бергің келіп тұр, балаларға. Жарайсың. Ақпаян апай, продюсер дегеніміз кім? Сен білесің, Рысжан Жан Жылу деген бағдарламаны жүргіземін, қол кішкентай аурушан балаларға көптеген адамдардың көмектесуін, соған себепкер болатын бағдарлама. Мен сол бағдарламаны жүргізушісі әрі продюсерімін. Продюсері деген бір бағдарламаның, телебағдарламаның көрерменге, көрсетілгенге дейінгі бүкіл жұмыстарына жауапты. Оның қажетті жаңағы сол жерінде түсірілім барысын дайындап беретін, оның жүргізушісін, операторының барлығын соның дұрыс жұмыс істеуіне мүмкіндік жасап беретін маман. Сіз жұмысқа келдіңіз. Жұмысыңызды неден бастайсыз? Продюсер деген ол тек қана жаңаға түсірілімге ғана дайындап қоймайды. Соған дейінгі келіссөздер жүргізу адамдармен, телефон арқылы хабарласу, хат жазу. Өзің білесің, көптеген жерлерге бару үшін бірінші хат жазып, рұқсат сұрап алу керек. Рұқсатсыз кіріп баруға болмайды камерамен, сондықтан келісімін алу керек бірінші. Сондай жаңағы құжатты көріп тұрсың ғой, осындай қағаздармен жұмыстар бар. Содан кейін адамдармен кездесіп, келісу бар. Болмаса шақырған жерінде кездесу жұмыстары бар. Содан кейін түсірімге барып қатысу. Сол аймақтағы бүкіл қажетті біздің шығармашылық ұжымға дұрыс жақсы жұмыс істеуіне барлық жағдайды жасап беру үшін продюсер үнемі сонда тынымсыз жұмыс үстінде жүреді. Продюсер болу үшін қандай жоғары оқу орында оқу қажет? Барлық мамандық иелері секілді жоғарғы оқу орындарына құжат тапсырып, содан кейін жаңағы бірыңғай тестілеуден өтіп, жоғары оқу орын бітіресіз. Ол арнайы продюсер деген мамандықты оқылмайды. Журналистиканы оқысыз, соның ішінде жаңағы белгілі бір уақытында өзіңізге қажетті саласын таңдап аласыз. Телеоператор боласыз ба, продюсер боласыз ба. Жалпы продюсер деген сатылап деңгей, сатылап өсетін мамандық. Бірден продюсер болып ешкім жұмысқа тұрмайды, ол үшін бірінші жауынгер сияқты кәдімгі журналист боласыз. Күннің ыстық суығына қарамастан ақпарат жинайтын журналист боласыз, содан кейін барып, қызметтік баспалдықпен көтеріліп, осы мамандық иесі болуға болады, Рысжан. Өзіңіздің хабарыңыз жайлы айтып беріңізші? Жан жылуы туралы, Жан жылуы деген, мен ойлайым, осы кішкентай балалар, кішкентай кезінен осы жан жылуы бағдарламасын көргені дұрыс. Өйткені онда біз бұрындары, біздің кезімізде Тимур және оның командасы дейтін бағдарлама жаңағы болатын, соны кітаптан оқитын біз, сосын қызығып сол Тимуршылар сияқты болсақ дейтін. Қазір де түрлі еріктілер топтары бар жақсылық істейтін, адамға көмектесу, көшеде ауыр затымен келе жатқан аталар, әжелер көрсек, біз не істейміз, Рысжан? Оларға көмектесеміз. Көмектесеміз, бағдаршамнан өткіз жібереміз. Кішкентай бала өте алмай тұрса, қолынан ұстап көшенің келесі бетіне дейін аман есен өтіп кетуіне көмектесеміз. Болмаса, балалары жоқ, қартайған ата әжелер болса, оларға үйіне барып көмектесуге болады. Солай ғой, аурушаң балалар болса, концерт құрып,
болмаса қолынан қандай көмек керек, тіпті жылы сөзіңді айтып, сен жазылып кетесің, біз саған сенеміз деп, күш-жігер бер, болған сенім, иә, көмектессек, осының барлығын түсіретін бұл жан жылуы дейтін бағдарлама. Насихаттайтын, өзің сияқты кішкентай балақайларды отан сүйгіштікке, мейірімділікке, қайырымдылыққа шақыратын осы жан жылуы деген бағдарлама. Жұмысыңыз енді қиын екен. Әрбір ісіңізге сәттілік тілеймін. Рахмет, саған да сәттілік тілеймін. Жалпы елге, қоғамға қызмет ету барысында шаршады, мына жұмыс ауыр деген болмайды, иә? Солай ғой. Барлық жұмыстың өзінің қызықты да жақтары бар, соны көре білу керек. Сондықтан сенің де жұмысыңда сәттілік тілеймін. Рахмет. Сізге продюсер болу, әрі жүргізуші болу қиынға соқпай ма? Маған қиынға соқпайды. Білесің ба? Маған қиын емес. Өйткені мен өзімнің жұмысымды шексіз жақсы көремін. Қандай жұмысты істесем де, махаббатпен, жүрегімнен шығарып істеймін. Сондықтан махаббатпен, сүйіспеншілікпен жақсы көріп істеген жұмыста қиын, шаршадым дегенді тіпті ойлауға да мұршан келмейді, тіпті ондай ой да келмейді, шынды айтайын. Рысжан, сен ақыры біздің осы ұлттық арнаға қонаққа келген екенсің, ендеше мен саған бүкіл осы телевидение орналасқан қазмедиа орталығындағы жұмыс барысын саған таныстырайын. Жарайды ма? Жақсы. Кеттік ендеше. Ал Рысжан, мен саған бүкіл телеарналар орналасқан біздің қазмедиа орталығын таныстырғым келеді. Мұнда енді Балапан телеарнасы да бар ғой, иә? Өзің білесің, иә? Сонда да мен саған студияларды көрсеткім келеді, иә? Қандай шығармашылық жұмыстарымен көрсеткім келеді, қандай бағдарламалар түсіреді, соны көрсеткім келеді. Рахмет. Қазір, иә, мұнда қарасаң, мына дыбыс жазу студиясы. Мұнда барлық жаңа сендер көріп жүрген мультфильмдер бар ғой, yeah. Солардың барлық дубляждары, дыбыстары осында жазылады. Арнайы мамандар отырып, актерлық мамандығын бітірген аға әпкелерің осында отырып мультфильмдарды дыбыстайды. Дыбыстау дегенді білесің ба? Иә, білемін. Сен өзің журналист болғың келе ма? Ұнап жатыр ма саған? Журналист болғың келсе, осында көптеген телеарнада жүрген ағаларың, әпкелерің барлығы осында жүреді. Сен солардан да тоқтатып алып, өзің ойыңдағы сұрақтарыңды қойсаң болады. Сізге бір сұрақ қойғым келеді. Сіз бұл мамандықты бала кезіңізде армандадыңыз ба? Иә, бала кезімнен армандадым. Продюсер болу үшін адамның бойында қандай қасиеттер болған жөн? Ең бірінші батылдық. Сен батыл болсаң, өзіңнің діттеген жаңа нысанаңа барған кезде тосылмай барлық өзіңе қажетті ақпаратты ала аласың. Сосын сауаттылық, міндетті түрде кітап оқыған, көп ізденген, ақпараттарды көбірек жинаған адам ол көп сұрақ та қоя алады. Сосын өзіне қажетті барлық ақпаратты жинауға білімділігің саған көмектеседі. Мұнда тікелей эфирлер жазылады. Ал бұл шағын жан жылуының студиясы. Мына жерде мен отырып, көптеген бізге келген қонақтардан сұхбат аламын. Сен менің орныма отыра ғой. Рахмет. Бүгін сен осы бағдарламаның жүргізушісі бол. Иә, сенің сұрақтарыңа жауап беруге дайынмын. Ақбаян апай, мынандай киелі студияда біздің көрермендерімізге қандай ақыл кеңес айтасыз? Балапан телеарнасының кішкентай көрермендеріне барынша мейірімді болыңдар. Қайырымдылық жасап жүріңдер. Қолдан келсе жақсылық істеңдер дегім келеді. Ол жақсылық істеу деген міндетті түрде басқа адамдарға емес, үйдегі ата әжеге, кішкентай өздеріңнің іні қарындастарыңа, ата аналарыңа, иә, сендердің сабақты оқы деген кезде ашуландырмай ата аналарының сөзін тыңдағанның өзі ол баланың мейірімді екенін, қайырымды екенін білдіреді. Демек қоршаған орта адамдар сондай балаларға әсер ететін болып тұр ғой, иә? Ол деген қандай, ол дұрыс емес, иә? Адам мейірімді болу керек. Бір біріне көмектескеннен ол ешқандай кеміп қалмайды. Қайта ол қандай іс? Жақсы, қайырымды. Иә, ең ұлы іс. Ақбаян апай, бізге алтын уақытыңызды бөліп жұмысыңызбен таныстырғаныңызға көп рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет, Рысжан. Сен кішкентай болсаң да үлкен-үлкен сұрақтар қойдың бүгінгі сұхбат маған ұнады. Саған да шығармашылық шабыт, толағай табыстар тілеймін. Мүмкіндік бағдарламаңның көрермендері көп болсын. Рахмет. Рахмет саған. Сізге де сондай тілектерді тілеймін. Жарайсың. Үлкен Қазақ телевизиясында аты қалатын маман бол. Жарайсың. Рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова